Мадияр мен Зарина. Зарина өзінің ренжісін айтып отыр. Мадияр... Зарина. Атылып отыр десе. Ал. Иә. Сен Дидарға хабарласыпсың? Иә. Дұрыс па? Айтасың ба мені? Не жағдай болды? Сөйлесе алдың ба жалпы? Сөйлесе алдым. Иә. Сол жұмысында барған кезде... Жұмысына бардым, ашуланып, көзін шекем зұрыстықта ашуланып, мен шық кеттім. Иә. Бірақ менің де номері тұр ғой қыздың. Ааа. Шық кеттім да, кинотеатр жаққа қарай барып отырдым да, ағам келетін болған, енді признать етпеймін, інім деп қоямын, негізі жас ерекшелігі бойынша ағам бар, Нұрбек деген. Сол келетін болған, сол көп күтіп қалды да, отыра тұрыңызшы дедім да, телефон берді да, телефоныңызды беріңізші, звонды алайын. Не тыныштық па дейді, сосын ой, күйеу балаңыз ғой деп қоямын да. Берді телефонын, сөйтіп Дидардың номерін теріп звондадым. Алды, алло, Дидар, сәлем, қалайсың дедім. Иә, саламатсыз ба деді. Дидарсың ба дедім. Иә, Дидармын. Кім екен бұл деді. Мен Зарина дедім. А ол кім екен деп. Ей, мен Зарина, Мадиярдың қызы дедім да. Содан кейін мен танымаймын ешқандай Мадияр ол кім бірдеңе деп қойып кетті. Содан кейін ожиданияға түсіп кетті. Ожиданияға түсіп кетті, сөйлесіп жатыр біреумен сөйттім да, мен өзімнің телефоныммен Мадиярға звондадым. Мадияр да ожиданияда тұр. Екеуі громкоға қосып қойдым, хотя бы ағам куә болсыншы деп громкада тұр, екеуі ожидание, ожидание, ожидание. Бір кезде екеуі де бірдей ожиданиядан ажырады. Мадиярды өшіріп тастадым да, қызбен сөйлестім. Сөйтсем қыз айтады, сіз бірінші біліп алыңыз кімге звондап жатқаныңызды деп. Бірден атылып кетті, түсінбей қалдым да, өй, сіңілім, не болды дедім да. Атың кім? Дидар ғой, сен Дидармын деп айттың ғой десем, жоқ, мен Дидар емеспін ешқандай, мен атым басқа деді. Әй, атың басқа болса айтсайшы деген, Бегайым деді. Е, Бегайым, қарағым, азан шақырылған атың Дидар ғой дедім. Жаңа ғана звондап сөйлескенде мен Дидармын деп екі рет әтей сұрадым сенен осы нәрсеге, көзім жеткізу үшін. Солай-солай сөйлестім, нақты сұрадым, Мадияр мен не үшін сөйлесіп жүрсің? Өзінен сұрасаңшы, өзінен сұрасаңшы, қоймайды. Қысқасы, Дидар екеміздің әңгімемізден менің түсінгенім, нақты болған әңгімем мынадай. Мадияр өзі хабарласады екен, қызда кетер емес. Мадияр ол қызды әлі ұнатады екен. Ол қыз айтты да енді, қайтадан сөйлесейік деп айтып жүр. Осылай хабарласып жүр. Осы жерде отырып қалды. Мен ол қызбен сөйлестім, шынымен де Зарина айтыпты оған. Осылай-осылай, сен Мадияр сені жақсы көреді ғой, иә десе, сосын жоқ, ондай ешқандай сезім жоқ, просто біз сөйлесеміз деп айтқан саған. Жоқ. Ол жерде шынымен де мен ол қызды жақсы көріп, бүйтіп жамандағым да келмейді негізінде, жақсы қыз, өте керемет қызшы. Мен де түсінеді да барлық жағынан. Бірақ білмеймін, соған көп сырын айтқым келеді ше. Мен нақты осындай мәселе болмас үшін нақты сұрадым. Мадиярмен не үшін сөйлесіп жүрсің? Мадияр өзі хабарласып жүр ма? Қайтадан сөйлесейік деп жүр ма? Әлде жақсы көрем деді ма? Иә, бәрі солай. Мадияр өзі маған звондайды деді. Енді сұрағым келді да, сен жарайды, өз звондайды екен деп телефонды ала бермейсің ғой, қызы бар жігіт. Өзіме мысалғы қызы бар жігіт хабарласа берсе... Жоқ көрдің ба, ол нәрседе ол қыз мені түсінеді да. Зарина түсінбей ма сонда сен? Жоқ, қалай да. Тұратын ба? Енді қарашы, Мадияр, мына нәрсеге қарашы. Мадияр, сен Заринаға сырыңды айтпасаң. Иә. Білмеймін. Ашық сезіміңді айта алмасаң, қалай, қандай жұп болды онда? Сен өзің сонда, Мадияр, осы жерге келер кезде білдің ғой бәрін. Ашық алаң, махаббат алаңы, барлығы есіңде болады, қатысушылар да, көрермендер де көріп отыр қазір. Куә болып отыр бәрін. Осы білдің ғой сен оны? Сен осында 25-і келмей қалған кезінде бір ай бұрын. Мен осы жерде өзімді кінәлаған болатын, қай жерде ренжітіп алдым. Не болып қалды деп, вообще кінәні мен біреуден іздегенді қаламаймын. Іздегім де келмейді, себебі адам бірінші өзінен кінә іздеп білсе, мәселе тезірақ шешіледі. Осы жерде видеоны қайталап көрсеңіздер де, қарап отырып айттым, есіме түспей жатыр, қай кезде ренжіттім деп. Бірақ сені түсінбейтінім, мен саған бір өкпемді айтсам, немесе бір осындай ақпаратты талқылайын деп саған айтсам, барлығы куә уже сырт көз көріп тұр, сен өзіме атыла бересің, сен түсіндіруге тырыспайсың. Қарашы, жарайды. Мен сені түсіндіремін, мен саған бұлай жеке шыққан кезде түсіндіріп айтамын ғой барлық нәрсені, сен өзің бәрін қате қабылдайсың.
Жоқ, түсіндірілген нәрсе болса, сен білесің, сыртта түсіндірілгетін нәрсені мен ортаға салмаймын. Сен түсіндіріп айтатын кезде. Себебі мен ашуланатын жөнім бар, қыздар айтыңдаршы, кім бұндай жағдайда үндемей отыра береді? Жоқ, мен түсіндіретін кезде. Ашуланатын жөнім бар. Мен түсіндіретін кезде неғып тыңдамайсың енді? Қалай түсіндірілсең де, ол кешірілмейтін дүние, сен түсінесің ба? Сенің бұрынғы қызың сен оған. Енді қазір айтып отырсың ғой, түсіндірмейді деп. Мен түсіндірмейді деген жоқпын. Бұрынғы қызыңа сенесің, бұрынғы қызыңа бауыр басып қимайсың. Айтшы, онда неге осында? Октябрьдің 9-ы неге осында маған үміткер болып келдің? Сырласудан қандай әңгімелер болды? Мысалы, одан кейін де қанша сенің айтқан әңгімелерінен мен сен шынымен ұнатып қалдым, және менен басқаның көз көрмейді дегенге сеніп қалдым. И сен айрылысып қосылғаннан кейінгі берген уәдеңде мен тағы сен қалдым, мүлдем сөйлеспейді ол қызбен деп. Зарина, сен осы соңғы кездері Мадиярды ата-анаммен таныстырам деп жоспарлап жүрген едің. Осы сәрсенбіде жоспар бойынша кеше жексенбі күні болмағанда, бәлкім, немесе өткенде киноның предпоказы болмағанда таныстырар ма едім. Менің ата-анаммен ақылдасқан және жоспарлаған осы аптаның сәрсенбі күнінде отбасылық шай болу керек болатын. Рас, бәлкім көпсі түсінбейтін шығар. Әлі ерте ата-анаммен таныстыруға дейін, ол бірақ бір үйленуге дейін қадаммен таныстыру емес. Өздеріңіз білесіздер, эфирлік уақыт кеш бітеді. Қараңғы батып жатыр қазір қыз. Кездесуіміз керек. Сондай жағдайда атынан білу керек қой, мен кіммен сөйлесем? Бүкіл ел білгенде неужели мен атынан білмей қалу керек? Сәрсенбі күні мен шынымен сол нәрсені жоспарладым. Өткенде жоспарлаған кезімде кішкене дұрыс түсінбей қалады-ау деген оймен өзімді артқа алып қалған болатын. Бірақ сенімді түрде кәдімгідей уәде бергеннен кейін, өзінің ер азамат ретінде сөз бергеннен кейін отбасылық шайды осы сәрсенбіге жоспарлап едім. Мадияр, ешіп жүре береміз бе енді? Өзің қалай ойлайсың? Мадияр, сен сұрайыншы, әлі де ұмытпасаң, әлі де бауыр басқан болсаң, тек оған ғана сенетін болсаң, неге басқа қызбен сөйлесесің? То есть мен неге уақытыңды басқа адамға арнайсың? Қазақта жақсы сөз бар. Жоқ, мен ол қызды ұнатам деп айтып атқан жоқпын. Ол қыз үшін өлемін деп атқан жоқпын. Просто так, мен ішіндегі адам күйінген кезде біреуге айтқысы келеді сол нәрсені. Неге сол кезде сен неғып менде болмайсың, сен менде неғып жанымда табылмайсың? Өзің көкіректен звондағанда келмейді. Хабарлассаңшы. Демек мен қиналғанмын. Мен айта алмаймын Заринаға ішімдегі сырымды. Неге айта алмайсың, айтшы соны? Білмеймін, Зарина басқаша қабылдайтын сияқты байқаймын. Мен Мадиярдың айтқан, мүмкін әлде уақыт керек шығар бізге. Алға қойған. Айтып көрдің ғой жалпы, өзің айтып көрдің ба? Айтып көрдім, бір сырымды айтып көрдім. Көп нәрсе сырласқанбыз, түнгі үшке дейін отырып сөйлескен жүргенбіз. Және ол шыққан жоқ ортаға. Сол себепті түсінбей тұрмын да, неге сен сыр сақтай алмайсың деп айтасың. Кішігірім дүниелер, кішігірім мәселелер, егер өзара шеше алмайтын болсақ, бізге Айдай ханым, Шахкер мырза, Асыл ханымдар көмектеседі. Жоба сол үшін. Мен сол үшін осындай айтамын да, бұл жігіттің құдіретті студия сіздер шешіп береді ау деген мақсатпен осында айтам. Ал жеке адам ретінде айтқан сырыңды мен әлі өзіме де ашқан жоқпын. И мен түсінбеймін да, неге сенбеймін? Сонда адам баласында мүмкін ба біреуге сенбей, біреуді қатты құлай сүйе алмай, қатты жақсы көре алмай махаббат хикаясын жасау мүмкін ба? Мен ойымша өзім басым мүмкін емес сияқты. Себебі өзінің қолынан ондай келмейді. Айдай хан, Зарина, осы уақытқа дейін Мадияр саған сенбеуіне өзінен де бір кінә жоқ деп ойламадың? Жоқ, сол ары кетсе, сол өткенде айым деген қыздарды талқылаған шығар, соны айтып тұрған шығар. Әйтпесе барлық эфирді қайталап көруге де болады. Бұл кісінің бір ішкі жан дүниелік сырын ортаға салған жоқ, оны өзің жақсы біліп отырсың. Сондықтан сенбеймін деп айта берудің де қажеті жоқ сияқты. Айдай хан, мынандай нәрсе ғой. Мен кім қандай ақпарат берсе де,
өзім мен жетпей шешуге өзі де түсіндіре алмағаннан кейін екі ақпаратты да осы ортада талқыладық. Одан кейін барлық Instagram желісі, тікелей эфир, әлеуметтік жерлердің барлығында қандай ақпарат келмесін дәлелсіз сенбеймін дедім. Тіпті тікелей эфирлерінде айтамын, мен ешкімге жазып атады да, мен Instagram-да отырғанда жаңа ғана Мадиярды бір қызбен көрдім, ойбай мен сөйлестім, скриндарын жіберіп, мен сенбеймін. Мен Мадиярға ғана сенемін. Мадияр деп Зарина қарап тұрсың ғой. Ол ешқандай пікірлерге қарамай, ешқандай теріс пікірлерді қабылдамайды. Ол тек қана өзінің шешімі бар. Яғни өзінің көзі жетпей, ештеңгені айтқысы келмейді. Қазір көз жетіп тұр. Бірақ көз жетпей жандана ма? Көзім жетпей. Жоқ, мен сені бұл жерде кінәлап отқан жоқпын, былай түсінші сенде. Көп нәрседен келеді маған келіп, ашуланып, мінезін көрсетеді. Одан кейін барып, мен де сол нәрсеге бүйтіп-бүйтіп қараймын, одан кейін барып, мынандай жиіркенішті сезіммен қараймын да. Жоқ, шынымен де болмайтын нәрсеге келетті маған ашуланып, осы неге былай, неге олай деп. Мен сонда ол басқа қызбен сөйлесеткенде мен ыржыңдап барып, ей, Мадияр, сен басқа қызбен сөйлесеткенсің ғой деп айтуым керек екен. Мадияр, қарашы, тыңдашы. Айдархан, ештеңе айтпай, егер дәл осы жағдай сен басында болса, мысалы, сенің басында болса, яғни Зарина өзге жігітпен сөйлесіп жүрсе, осындай жағдай болса, дәл осындай ауысып тұрса, қандай болады жағдай? Тек шыныңды айтшы. Өзіңді менің орныма қоймай, бірақ шыныңды айтшы, мен бұрынғы жігітімен сөйтіп сөйлесіп, сырласып, сол бауыр басып. Саған сырын атпай, сол жігітпен сырласса, сенімен тек қана былай кездесіп жүрсе. Білмеймін, ондай сезімді болды. Бастан кешіп болған жоқсың, бастан кешкен жоқсың, а мен соны қазір кешіп жатырмын. Кешір мені жаным, сезімімді алдадым. Бақытымен жалғыз бұл жалғанда. Кешір мені жаным, сен ұмыт алмадың. Айналдым ау сағым нұрлар маңға. Екеуміздің жүрегіміз жалғыз. Екеуміздің жүрегіміз. Ақпараттар, күдіктер, барлығы осы күнге дейін бәрі керемет болып кеп, дәл қазір шыға салса бір жөнет Айдархан. Қанша нәрсе болып келатыр, өзі де біледі, жеке қанша ұрыс болып келатыр, әлі күресіп келемші бірдеңе. Бір рет қателесті екен деп адамды бас кештірсек, ол да дұрыс емес қой мысалы. Рахмет, Башар. Рахмет, Башар. Қателеседі адам. Адам бір рет қателеседі. Қателегінен таяқ жегенде ол екінші рет тұншыталу керек сияқты мен ойымша. Бірақ білмеймін, егер бұл мені бір қызы деп сыйламаса, сырласпаса, мен... Хотя мен сырын ортаға жайып салған емеспін, бірақ сен жайып саласың деп сенімсіздік артып маған. Бізде қандай шынайы махаббат болуы мүмкін арада? Я, мен таш жүрекпін, оны барлығы біледі. Мен бір ренжіп қалсам, қатты көңілім қалса, бір предел болады ғой, бір нүктесі. Сол кезінде қатты көңілім қалса, өз айтпақшы жақсы көрмен жек көрудің арасы бір ақ қадам болып қалады да. Бірақ мен сонда да қанша өкпелесем де елдің алдында қосылып айрылысып, қосылып айрылысып білгендерін істеп жүретіндей адам емеспіз. 20 жаста шығамыз, бәлкім жасымыздан кішкентай шығар. Бірақ адами тұрғыдан қарағанда барлығын ақылға салып шешуге болатын жастамыз. Бірақ қашанда бірдеңені талқылай қалайын десең, өзіме атылады, бірдеңені талқылай қалайын десең, осы нәрседен бізде ештеңе шешілмейді. Сөзіне қарасам, мен оны кінәлап отырған жоқпын, нағыз кінәсін сұрап тұрмын, неге олай деп. Ал бұл кісінің тек кінәлау, білмеймін, неге олай, мен түсінбеймін. Мадияр, сырымды айтпаймын, эфирден айтып қояды деп, өзің айттың жаңағыны. Ол соншалықты, қандай сырыл, неге соншалықты сенімсізсің сен? Сен өзің сөз салдың қызға, көңіліңді айттың, жақсы көрем дедің, ұнатам дедің. Енді келіп, сен деймін, сырымды айта алмаймын дегенді отырсың. Мен түсінбей отырмын, шынымды айтсам бұл жерде. Бұл жерде бір шешім керек сияқты, Мадияр.
Сені? Осы сәрсенбі күні. Атанна мен таныстырам деп отқан еді. Біздің сәлемі. Барлығы күшті болып келе жатқан негізі. Білмеймін, көз дейді ма, сөз дейді ма сендерге. Сендер әу бастан жұп болғалы, шынымен неше түрлі пікірлер болды. Зарина шырылдап, оны айтты да бізді білмейменді. Бірақ, екі жастың арасында есі түскен кетет деді ғой арасына. Өздері шешеді дедік, мейлі жарайды дедік. Мадияр сөз берді елдің алдында. Бірақ, бұл мәселе әлі шешілмепті, өршімесе. Мадияр, ер азаматсың ғой, өзің қадам бастың. Қашаннан бастап, сенің сенімің жоғалды Заринаға деген, сырыңды айтпауға. Дайшы, осы сырымды сен ортаға лақтыр жібердің, мен қара бет қылдың деп айтшы. Қай кезде, Мадияр? Мен бұлай... ойымды жинақтай алмайтынмын да, бұлай айтқанда. Білмеймін. Шынымен де тартпайды Зарина маған. Тартпайтынын сонда бүгін мен айтпасам, білмей кетеді екен. Бүгін мен Дидарды ортаға салмасам, осы әңгіме болды деп айтпасам, білмей кетіп, жеке өмірде Айдай ханым жақсы көрем, сағынам сияқты сөздер айтады. Эфирде мен Мадияр танымай отырым қазір. Өзі танымай отырмыз. Тартпайды. Мадияр, мен түсінем. Жүрекке әмір жүрмейді. Бірақ бауыр басың бар. Қызыңмен сырласа да кесің бұрынға. Енді Заринаға мүлдем тартпаса, онда бұл жердің... Жарайды, бір рет сөз салыпты да, Айдай ханым. Бірақ бір рет сөз салыпты да? Зарина, түсінікті сенікі барлығын түсіндім. Я просто айтыс ланшы, бір рет сөз салыпты жарайды, бірақ тартпасам екінші рет не үшін мүмкіндік сұрады, соны түсінбей отырмышы? Жоқ, мен саған ол кезде айтып отқан жоқпын, қазіргі сәттерде болып атқан жағдайда осы екі-үш күн... Сен шындығында адам айтып қойса, сол адам сені тартпай қалады. Мен оны түсіндім, я. Түсінікті? Жоқ, маған сөз бересің бе, әлде өзің сөйлей бересің? Жоқ, айта бер, сөйлей бер. Мадияр, сөйлей бер. Сөз өзінде. Міндет қой де. Саған беремін сөзді. Не айтамыз? Нақты айтшы енді өзің. Жоқ, шынымен мына қазір жынданып тұрмын, жынданып тұрған кезде басқа нәрселерді Заринаға басқа нәрсе айтпаймын. Зарина өтірік алдап отыр ма мүмкін? Ау? Жалған айтып отыр ма сонда? Білмеймін, ештеңе айта алмаймын. Ештеңе айтқым келіп тұрған жоқ қазір. Зарин, негізгі сұрақ қойшы. Өзің нүктесін қойып, қандай шешімге келіп отырсың қазір? Айдай ханым. Иә? Бірдеңені тәтті деген сайын, тәттіні жеген сайын тәттілігі кетет дейді. Тәтті жұптың ғұмыры бүгін тәмәм болады. Зарина сөзің аузында, біз қазір ойынды жинақтап ал, сен де Мадияр ойынды жинақтап ал. Құрметті көрермен, жарнамадан кейін жалғастырамыз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Ортамызда Зарина және Мадияр. Зарина, жаным сол. Мен сені қыз баласы ретінде түсініп отырмын. Ашулысың. Сыйлықтар келді. Негізі жасатқан едім деген тосын сен? Екеуміздің бір айлығымызға. Керемет. Сеткен болатын. Жақсы. Тағы да құттықтаймын сендерді. Жайғаса. Зарина. Эфир басталысымен шынымен сен ашуланып, ренжіп, біраз өзің эмоцияға беріліп отырсың, мен сен түсініп отырмын. Мадияр да ашыланып кетті. Мүмкін екеуің асықпай, сырласу бөлмесіне барып, ара қатынастарыңды. Бәлкім соңғы рет па, білмеймін енді. Мен сендерді қимай отырмын жұптарымды негізі. Енді мұндай маңызды шешім қабылдар кезде, Зарина, кішкене ойланып, эмоциясыз дейді ғой былайша айтқанда. Әдей қан? Бір сөйлесіп алсаң деген ұсынысын. Ол кісіге тартпайды ғой, мен әңгіме айтып. Сырласыға барып әңгіме айтсақ қазір тартпай. Мадиярға? Жиіркенішті тартпай деп айтты ғой жаңа. Жоқ. Жаңа тағы да айттым ғой, жаңа да айттым ғой.
осы сәтте, осы екі-үш күннің көлемінде сондай болып отыр дейді. Менде де, білмеймін, Зайнаның қимастық сезімдері де бар ғой. Бірақ келмес едім ғой. Менде де жынамын отырмын деп айттым ғой жаңа. Сырласып көремін. Ашумен Мадияр сөйлеп отыр, тартпайды деп. Сырлар енді шыме ондай емес шығар. Мадияр, мүмкін сырласы бөлмесіне барасың ба? Барам. Зарин, бәрекел. Thank you.